Абай Құнанбаев. Өлең сөздің патшасы, сөз сарасы. Өлең сөздің патшасы, сөз сарасы. Қиыннан қиыстырар ер данасы. Тілге жеңіл, жүрекке жылы тиіп, теп-тегіс, жұмыр келсін айналасы. Бөтен сөзбен былғанса сөз арасы, ол ақынның білімсіз бейшарасы. Айтушы мен тыңдаушы көбі надан, бұл жұрттың сөз танымас бір парасы. Әуелі хаят, хадис сөздің басы, қосарлы байт мысал келді арасы. Қисынымен қызықты болмаса сөз, неге айтсын пайғамбар мен он алласы. Мешіттің құтпа оқыған ғұламасы, мұнажат уәлилердің зар наласы. Бір сөзін бір сөзіне қиыстырар, әрбірі келгенше өз шамасы. Өлеңге әркімнің-ақ бар таласы, сонда да солардың бар таңдамасы. Іші алтын, сырты күміс, сөз жақсысын қазақтың келістірер қай баласы. Бұрынғы ескі биді тұрсам барлап, мақалдап айтады екен сөз қосарлап. Ақындары ақылсыз надан келіп, көр жерді өлең қыпты жоқтан қармап.